Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген Дөнья студиясендә кунакта Башкортстаннан килгән милләттәшебез, шагыйр, язучы, журналист, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Әнвәр Сөләйманов. Әнвәр абый, исәнмесез! Хәерле көн! Сезне бүген студиябездә күрүебезгә без бик шатбыз. Менә үзебезнең әңгәмәбезне әйдәгез әле сезнең тормышыгызда, иҗади тормышыгызда булган матур вакыйгадан башлап китик әле. Сезнең Агыла болыт гомер тауына исемле шигырьләр җыентыгы дөнья күрде, әйбит. Әйтегез әле, менә бу китапта ниндирәк шигырьләр җыелган? Булар кайчан язылган шигырьләрегез сезнең? Гомумән, сезнең иҗатыгыз белән танышырга теләүчеләргә нәрсә әйтергә теләдегез менә шушы җыентык аша? Беренчедән әйтәсе килә, инде туганым, мин инде журналист, публицист буларак танылган кеше диләр инде. Мин шигырьләрне бәләкәй чактан сызгалый гына башладым, үзем өчен генә дип. Монда бу шигырь китапчыгы гына инде, әле бу теге атнада гына, менә шу көннәрдә генә табадан төште ул. Монда минем иң беренче шигырем Вьетнамда сугыш барганда. Ул мин анда әле 5-6 класста гына укый идем. Ну, ул шигырь юллары булгандыр инде. Бәлки, ак шигырь булгандыр ул. Шунда башланган иде. Ә инде икенчесе әзерәк син барлыкка туры килгәнрәк дип әйтикме? Армияга киткәч, Кытай чигендә хезмәт иткәндә ул бар ни дөнья күрде дисәң дә була үзем өчен. Сагындыра туган як дип атала инде. Шуннан соң армиядан кайткач, шуна төрле язмышларга душар булганда, шулай туадыр инде ул теге күңелдә шигыр барлыкка килә ими? Күңелдә шигыр юллары барлыкка килә. Ниндидер көч, илаһи көч кешедә була. Шуннан шигыр юлга күчәсең инде. Ул аны шигыри калыпка салуы әлбәттә һәр кемгә бирелми. Ну мин үземне шагыйр дип санамыйм. Мин күбрәк журналист, публицист диләр инде. Соңгы вакытта язучы дигән исемдә табып куйдылар якташлар. Менә инде повестымда дөнья күрде. Менә шулайрак. Әйтегез, менә шушы яңа гына табадан төшкән җыентыктан берәр шигырьне бүләк итик әле. Көн кадагына сугылганнан рын карарга иде. Менә бу булай дип аталайын. Бармы яшәүнең яме? Бу быйыл гына язылган яңа шигыры дип әйтсәк тә була. Ни үкенеч, бетте кызыгы дөньяның, бетте аралашу, саулык сырашулар. Тамырын җәйде дөнья куып, байлык белән генә саташулар. Килде бит хәзер шундый замана, ул кызны туган-туганны белмей. Элек гөрләшеп яшәгән күршең дә хәзер кереп сиңа сәлам бирми. Таныш белеш якыннар да гүжләп үтә тикә машиналарда. Тик сәлемнәре йөри адашып, белмим шул әллә кайларда. Уйлар диңгезендә йөзәм дә, кайтып киләм әле үткәнемә. Ярый әле, туган нигезем бар. Шөкер итәм бүгенге көнемә. Уйланасың, укырлармы язганыңны? Ятмасмы киштәләрдә тузан йотып? Кайчан китсәң дә теге дөньяларга, тынгы бирмәс алар йөрәгемдә шытып. Тәмәм юкка чыкты рухи кыйммәтләр, күңел була сиңа бер шалтыратсалар. Онытылды инде кылган изгелекләр. Ярый, тәрбияләп соңгы юлга озатсалар. Кеше китә, җыры кала дип, сөйлибез гомер дәвамында. Ник соң кадерен белмибез, кеше үзе исән чагында. Моңсулык, сары сагыш күңелне, кешене сары юл, соңгы юлга озатканда, хәтта чиратлашып сүз алалар, түрәләр дә баш киемен салалар.
Ни үкініш, күші кеткәш кіне, сағынабыз изгі ғамәлләрін. Нектер уақыт юққа сылтанып, тапмайбыз шырашу әмәлләрін. Бек түшінкілік көбірілген вақытта ауыр болған минутларда язылған шығыр ақырысы бұл. Шулай да бұл дүнияның бұталышына көз егіртіп кіне болмай, юрек білен, юрек қоны білен жазасыңдар. Шулай деп аңнай мен әні, ойланып. Міне, сіз бет енді журналист, ғымырығыз бойы қолығыздан қалем түшмеген әйімі. Журналист бет ол башқалардан айырмалы боларақ, қар вақытта да көзетуде кіші көрмегені де көрірге мүмкен әйі бет. Кіші иқтибар етмегені де иқтибар етерге мүмкен. Хәм әлбетті оланың хешіксіз қалемінде шағылыштаба. Міне, сіз өзігіз журналистикаға неші кіріп кеттігіз? Өзігізнің қалем ол сізнікі екенін қоян білдігіз? Бұл бек те орынлы сұрау, бек керек сұрауы. Мен журналистикаға әйткенімше, мені 5-ші класта оқ кіріп кеттім. Бірінші мақалам түгілінді ол информация деп әйтегенде. Ол металл сынықлары жиу тұрында ел. Шуны өзіп, Яқты ел деген район газетісі бар, Бишбілік районы Башқұртстанда. Мен шуны өзіп, енді ташқа басылғаш, көңіл көтеріп кетті, тағын өзасы келді. Шыннан әлі-бетәлі 41-тен, 31-тен қанар арында бірелері. Азыда көңіл өстіре, малай кішінің. Әй, малай кішінің, 68-ші, 67-ші елларда. Әуіл 41-тен кәбет, 8 тапқыр кинаға кіріп бұладыры. Оны әбет морал стимулына төл, материал стимулы да болған. Но мен аның бұлай ғына шайырып қына айтамын. Мен аның үшін язмадым, әлі де язмайым мен аның үшін. Күңіл қалеті, күңіл құшқан қағын язам. Өзіме рухи азық етіп, қабыл етіп кіне язам. Әшіңнен сұң енді шыға башлады, қой бір мотор қатларда, нешік деп айтым, қатларда келе башлады. Татарстаннан, Ялқын, Сүйінбеке, Сүйінбеке түгіл, Озат қатына. Ну, Татарстан яшыларына, мен Татарстан қада көп яза башладым, енді өзі мектепте оқығанда оқ. Матур етіп, нінде форматта келген хатлар келе, оларыны алуы да күңілі бейт. Шынды, Ялқын деп язылғанында, е Қызылтаң деп язылған, шынды конвертлер болатырған, қазір олар біттейінді, өзде шынды заман. Шылар да күңілі көтергендір. Яра тұғаным, әнуар, әнікәш, бұ санда қолына алмадық енді, сенің үмітлік қалам есі деп мені қонатландырып жібәрілер, шынан язасың тағын, шынан шыға башылай тағын. Шылайтып кіріп кеткен мәндір енді. Аннан сұң әлі мен 9-ші класта оқығанда Советский патриот деген газетті шықты. 9-ші класс, 71-ші елі. Ол Мәскеу газетінде, өзі газетінде шығу, ол көплерге берілмей. Мен әне мақтанып әйтмейм. Ну, біз не яқтан алай, онды язуш, зор басмаларға язушылар юғы дейін. Ол тағын қанатландырды. Шыннан университетқа кірдім, неде, армиядан қойтқаш енді, Раффагаша, біріншісінде кірелмедім де, елі-елі қойтып тәгәріп еладым университетқа кірелмегаш, конкурстан өтелмегаш. Шынан инекей мені 2 күн бойы енді нетті, тұнышландырды. Олам, елама, бар бір сен мақсат шан, шәмшел болға тиш, менім көбік. Шынан армиядан қойтқаш көресім дейді. Шынан армиядан, армияға мені инекей пасылқылар жіберді. Мен история тарихын, история сұстарынды, мені жібер әлі шыларын ұқып ятайым деп, 2 ел. Интиханға әзірленім. Интиханға әзірленім мен, солдатлар үйіқлый, мен интиханға әзірленім. Қысқа етіп әйткенде, онда да языштым мен, Суворовский натисік деген газетті шықты, Қытай шегіндегі Хабаровский дашы қатырған округ газетісі енді ол, онда да менім, Русша шығып тұрды, зұр материаллар түгіл, мақалалар шықты енді. Шыннан
Анда окуп жаттым, шундан инде бишлиге да мен командир орудия болдум инде. Шуна агар бишлиге атсаң, койтарабыз дедилер. Мен айтам, командир менен сүйлөштүм да, менин университетке койтуп, самолет менен гана үшүп, койтуп кирип келесе келе экзамен берип. Имтихан берип, 1 августта эбит элек. Шунда ауылга койтмыша гана экзамен берип, анан Кытай шегине тагын ушарга. Мына шундай пландар. Ужет болгансыз ушул. Шундай пландар менен мен жашадым. Отпуск күнү бирдилер. Барып ишлеге аттым. Но мен офицерлер да жардам итти. Дүрүсүн сүйлөйм инде мен. Туура киши. Гадил киши мен өмүр бою. И ансы туура келмеди. Анан командир начальник штаб айтты. Сулейманов. Син сиңа азыр беш күн ой калды бит. Нең хизмәтин битерге. Мына ди икинчи Сулейманов кайтсын ди. Ул да Киргиз Сулейманов деген. Аны кайтардылар да мени алдан 10 күнгә самолет белән иң беренче полкта мені қайтара берділәр. Шул отпуск көшін. Ол мені айтам, ол бит мені не спасет, товарищ капитан деп айттым деген, ану ішлейбіз дей. Әлі мұнсына да резабылға керек дей. Шул айтып, мен 11 августта қойта алмадым, өзімнің ойлағанша, алай, сен ойлағанша аны бармай бет тұрмыш. Шуна мен қойттым, ол елні бар РАКФАКқа кірдім, направлені алып қойттым, бұйын, харби шастан. Шуна РАКФАКқа да алмайлар мені, неміс тілінен менің аттестатта прошерік, сізді біз ол алмайбыз дейлер РАКФАКқа, 8 мешіне. Шуна мен айтам, мен қазір мен сізге білген сөзлері немесе сөйлеп көрсетем деген ғыла отырап тұра. Ән ішлеп дей прошерік дей. Бізде мен айтам, оқытушы, басты дайыми оқытушы болмады неміс тілінен. Шуна мен әзірек өзілігімнен шаққына үйренген мендер енді білгенше. Мен айтам, мені пожалуйста, олығыз. Алмадылар пока. Шуннан 2 атна бойына мен, мына сіз айтмышлай, ужат болып, тискерірек болып, мақсатына қойып, вольна слушатель болып ередім, ерікті тыңлаушы. Онда да айтылар, сіздің бітті, мұнда фамилияғыз жоқ, нешік фамилияғызды? Мен бірінші партада отырам, университетте, РАКФАКта, Метам Сулейманов, сіз бітті, мұнда нешік дей кірдігіз? Метам, мен шулай, мен жүрім, мен сізге біргізге де қымаш аламайым. Алда отырам, күн сайын әзірленем, гіл дүртілі бішілі қойып баралар. Шынан деканға, құйдегіз мені шулай дұлқынанып сөйлейім. Барса да баштан өткен, жүректен өткен. Шынан алар бір кішіні яңғыш кіргенде, ол сау үші болып үшләдім деп келгенде, ол пионер вазаты болған, ол кіші. Шынан аны әтшесіле еттелер де мен алдылар. Екінші кіші кім аны шағып келген, аны алмадылар. Әндер абай, мені шынды ауырлықлар білен ұқырға кірген сіз, ұқып шыққансыз әйімі, ұқынмәдіңіз мі журналистикаға кеткеніңізге? Йоқ, ұқынмәді, мен шотландым бұна. Мен әлі тағын бірсін әйтем, әлі университет тарихында анды студент болмағандыр, мен 6 экзамен беріп кірдім. Бүтін кішілер 4 емтихан беріп кіріп етінді. Бүтін жерде шулай. Мен әні білем, Қазанда да шулай. Не үшін 6? 6. Шынкі 2 профилі. Рус тілі, әм русско-татарска деліне деп атала. Әмін бірсіне кірілмесем, екіншісіне кірім деп, шынды ұй білен. Әмін 2 профилі қада рус бөлігіне де, татар бөлігіне де кіріге мүмкіншілігім болды. Мен кіл 4 тілі 5 тілілерге ғана беріп кірдім. Қамсіз татар тілі бөлігін сойладыңыз? Мен татар тілі бөлігін сойладым. Шынан бізді мені Татарстан шахысы ол, бұнда туған, Чистай районында туған, менің диплом жетекшісі Камил Салихович болды енді, ол мәрхум. Мен ерікті диплом деген көк болды менің. Мен Қызылтан газетінде бүгінге ошырык жанры деген жады диплом яқладым, әм бешіліге яқладым мен әні. Камил Салихович дәулет үшін ол бек құпладылар. Әйбәт болды. Әміне сіздің сұрауығызға келгенде, мен енді университетте оқығанда, бірінші курсында оқығанда оқ, телесентр бізінің қырдағына, мен анда барып заданиялар оладырым. Мен әзірек штаттан тұш телевидейіне қабаршысы болдым десемді, ялайдыр, но анда не ең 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 ең
Әміне, сізнің әйткен сұрауға өкінмейсіз ме? Йок, бірде өкінмейм. Журналистика мені ижады юлыны берді. Бик көп, дүниада, бик көп дүнияға тонылған шахыслар білен шылаштырды. Менім күңіл көзлерімні ашты ол. Алар, алар білен оралашып, мені нендедір рахатлык, нешіктір, теге, рухи байлык, эрудиция, һәм башка бүтін елләрне алдым мен. Яңадан тормыш мәктәбе үттем мен, иҗади мәктәбе үттем. Алар мені қанатландырдылар, шул шахыслар. Мен менә әйтергә кирәк. Менә бул бик мөһим факт. Әле моңа кадәр Татарстан һәм Башкортстанның премьер-министрлары Мөхәммәт Сабиров, ул Кушнаренко районыннан безнең яктан. Аның турында яздым параллель вакытта. Шунан нидә Башкортстанның премьер-министры Рим Сагитович Бакиев, аның турында яздым. Икесе дә Башкортстанның икесе дә премьер-министрлар. Әле алай итеп язган журналистны мин белмим. Менә дөрес итеп әйтәм. Әнвәр абый, менә ул бит төрле кеше бар. Кемдер, мәсәлән, анда бөек шәхесләрне күрә, алар белән аралаша, һәм шул дәрәҗәдә кала, әй бит. Ә сез күп кенә журналистлардан аермалы буларак, сез шушы шәхесләрнең аларның тормышы, аларның эшчәнлеге белән булган, менә аларның язмышларына кагылышлы мәгълүматларны туплап, язып, менә китаплар чыгарган кеше бит. 121 кешене шушылай китапка язып, аларның исемнәрен мәңгеләштерү бит инде бу, әйме? Бу дөресен генә әйткәндә бик зур хезмәт. Менә аңлаган кешегә. Аңлаган кешегә. Мондый идея сезгә каян килде? Ул бит идеяның башка уйның килүе дә кирәк әле бу очракта. Тукта мин боларны язып калдырыйм дигән. Менә аны мин тагын генә әйтә алмыйм бу сорауга, җитеге түгел җавап бирү дә кыен. Но әйтәм бит. Шулай мин Кызыл таңда эшләгәндә мин күп шәхесләрне язып, Кызыл таң гәзитенең лауреаты исеме дә булды. Шуннан менә шул премьер-министрны язып, әле шуннан соң генерал Романов, ул Мәскәүдә яши, ул безнең якын кешесе. Аны да яздым, кеше язмышлары дип. Шундый зур кешеләр. Шуннан академик Наил Гайнатович Гатаулин, кардиохирург. Шуларны язып та миңа Кызыл таңның лауреатын бирү турында сүз булмады. Ә шуннан менә премьер-министрның Бакиев Рим Садич турында чыгып киләдер ими мәкалә. Әй, очерк сылый бер паласа инде ул. Без шулай дибез. Зур паласа, зур форматтагы. Шуннан редактор җыганда монда бит нәрсә уйлыйбыз? Списокта Әнвәр юк. Без бит дөрес эшләмәгәнбез. Ул бит премьер-министрны язган кеше. Безгә бит уйланырга буласың, аннан нәрсәдер килеп чыгачак дип әйткән. Аны миңа исемен әйтмим ул кешене. Шулай дип миңа шулай иттереп бирделәр. Миңа бөтен нәрсәдә туганым бик авырлык белән, авырлыклар аша килә. Бөтен йөрәк аша теге түзә-түзә сабыр итә-итә генә яшим мин бу дөньяда дип әйтәләр бит әле. Әнвәр абый, бәлки аның ул очракта кадере кешелектер. Ачыл кадере мине теге юлымны, яда юлымны яктырткандыр да, ниндер максатчанлык куйган, максатчан идеялар биргәндер. Шулай шулай булгандыр. Тагын да үҗәтлек белән күбрәк иҗат итү өчен мөмкинлек ашар ибез. Үзегез җавап бирәсез. Мин сезне күңелем белән аңлыйм һәм тоям. Әнвәр абый, менә ул китапларда әйбит, сезнең менә ике китабыгыз безнең каршыбызда тора хәзер. Сезнең язган шәхесләр арасында менә бу ел бөтен дөнья татар конгрессы шәхесләр елы игълан итте бит. Шуңа күрә бу бик актуаль. Менә сезнең шушындый хезмәтегез, зур хезмәтегез, шәхесләребезне мәңгеләштерүегез. Анда Башкортстанда туып, бүгенге көндә Татарстанда танылган шәхесләр дә бар. Татарстанда туган танылган шәхесләр дә бар әйбит. Гомумән менә бу шәхесләр белән аралашкан кеше буларак, сезнең күңелегездә аеруча истә калганы һәм менә аның белән аралашуны мин һич тә оныта алмыйм дип әйткән шәхес кайсы дип әйтер идегез? О, бу тагын генә әйтүе кыен. Ә шулай да
кардиохирург бая айттым, Ноэль Гайнатович Гатауллин деген кіші. Мен шуңа тоқталар ем мені әлі. Кенет кілтетіп башқа келді. Но менің шақсылар бік көп, нелер, герой состырудалар, герой Россиялар, генераллар, космонавтлар, олар мені мұнда, так, мұнсында йоқ, мұнда балы барсында да йоқ. Мені олардан тұш, мені шушы Ноэль Гайнатович Гатауллин әйтерім, ол бік үжет, бік собыр, бік оқылы кіші, шахыз. Ол РСФСР-ның от қазанған фән ішіліклісі профессор. Ол біздің Йокташ, Дәулекен районынықы. Мен оның янына келдім. Мен анда әлі үрек өзім дүрт тапқыр үрекке операция ішіләсәлерді. Ол соңынан болды ол қаллар. Мен аны олдан тұйғанмын, бұресің. Ол бек қуады кіші, мені шылай қуағыл етті ол. Мен тегі шақсылар торында көп езғаш. Шақсылар рубрикасында олып бардым Қызылтанда, кішілер езмашы торында да. Шына оның біле үшір ашып, ол нешек хирург болып кеткен, нешек ирак докторы болған. Шынан оның біле үйінде де, кафедрада да үшір аштық. Ол көп кірлі шақыс, көп кірлі. Ол неген әтігіл. Кардиохирург фәнішіліклесі профессорына түгіл, ол художниктай, ол кішінің күңілін үйрек аша, үйрекні дауалау түгіл, үйрек аша рәссам да болды. Біздің газетке мақалалар да язды, шынды универсал шақыз. Мен шыннан аны язырға болдым, шыннан келдім, шыннан мен етем, мен қораптырға тиш әсірек апирас, Иоанн Ортуған алай, бізді не етілмейінде, ұқсат етілмейінде. Йоқ, мен айтам, біз шулай да қорап шығығы әлі. Айда, айда, ұятқан, не, үрекке операция ішіленген кішілер біле сөйләшіп шықтым аның қырында. Сұраулар бердім, шыннан соң ассистентлары біле сөйләшім. Шулай деп оның тұрында яздым мен, ұлынық мен істе қалды. Шыннан ұл, бүйк мотор етіп, рәсімлер түшіреді, портретлар. Өзінің зұр кабинеті барайы, 6-шы қастақын әдебізін зор көрамындағы, шында алып күрді ол мені, шында күрсәтті. Шында нешкәлік білен, кішінің үрегіне де кірі білген, күңілі білен де, ана тасвирлі білген, көз алдына кетірген шында портретлер түшірген еді. Шыннан сон ол Мұстай Кәрімлер білен оралашқан дашылары бірге, шыларына да түшірген. Міне ол рәссем да. Хирург да, профессор да, һәм башқалар, академик да. Мен түрлі яқтап шыны тасвирларға тұрыштым. Бірі алдыңыз, әйме? Ну, бірі 100% дейірелдім деп әйтемін. Тасвирларға тұрыштым бұғай. Мені шушы орында, әйдегіз тағын бір, өзіне бір мотор ел болсын әлі, сіздің тағын бір шиғырғызын тағын едік. Рәхмет Татарстанға. Сатылмадым, һәм сатмадым. Әткәм әнкәмнің ғазиз тілін. И туған тіл, и матур тіл деп, жырларда жырланған туқай тілін. Не үкініш, қой біреулер сатты бет, әнне деп ашылған ғазиз тілін. Біл шуны, тіл бет түгіл ол, қояндыр күршіге түшкен келін. Дүнияда аумақайлар ішейді, тезірек дуан, шығырат, яулар үшін. Көплер хаман тұрышат, тұрмаша, нешікті есім орден алыр үшін. Әуел онда қонат шығарып, туған жерім болса да Башқұртыстан, инді шақты юллар, иллар өткәш, қызметімні көрді юмарт Татарстан. Бүтінлей мәхрүм түгілмін әлі. Бат қазанған есімінде бірділер. Әлі де Татарстан конгресі бар. Рәхмет оларға. Қастерлік көрділер. Рәхмет ерсін, Үнвер абай мен әшушіндей. Рәхмет сізләрі білен язылған қан. Татарстанны яратып язылған сізләрігіз үшін. Әлбетті, Татарстанымыз біздің Башқұртыстанда ешевші милеттешілер бізіні құрмет етіп, яратып, оларының барлығын біліп, тұйып, ешей шулық вақытта бізнің мұна сізнің кібік Башқұртыстанда туған
милләттәшләребез дә алар Татарстанга үзенең булган мәхәббәтен һәр вакыт җиткереп тора. Бик зур рәхмәт сезгә. Әнвәр абый, киләчәктә дә сезнең язмаларыгызны укырга насыйп булсын. Хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясендә кунакта бүген үҗәт, алга омтылучы журналистыбыз, Башкортстанда яшәүче милләттәшебез, язучы шагыйрьбез Әнвәр Сөләйманов иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинов алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.